Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ әдебиеті 8-ші сынып. Бөлім тақырыбы махаббат және абырой. Сабақтың тақырыбы бақытсыз жамал романындағы кейіпкерлер. Оқу мақсаты: көркем шығармадағы образ, көркем шығармадағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанама мінездеулерді жіктеу. Сабағымыздың мақсаты көркем шығармадағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанама мінездеулерді жіктейді. Бағалау критерийі: Міржақып Дулатовтың «Бақытсыз жамал» романындағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанама мінездеулерді жіктеу. Яғни, мінездеу дегеніміз әдеби кейіпкерлерді таным түсінігі мен мінез-құлқын таныта даралай суреттеу. Тура мінездеу: кейіпкердің мінез-құлқын айнытпай, сол қалпында баяндайды. Ал жанама мінездеу оған қатысты құбылыстар мен заттарды суреттеу арқылы қаһарман бейнесін ашып көрсетеді. Балалар, бірінші тапсырма. Сен білесің бе? Шығарма кейіпкерлерін білесіздер ме? Яғни, жұмысты орындау барысында сіздер берілген ящыққа шығарма кейіпкерлерін топтастырып жазып шығасыздар. Дескриптор: тақырыпты түсінеді, шығарма кейіпкерлерін біледі. Жұмысқа кірісейік. Өте жақсы балалар. Жасап болсаңыздар, көздеріңізді тексеріп көріңіздер. Шығарма кейіпкерлері. Бас кейіпкерлеріміз әрине Жамал, Ғали, Сәрсенбай, Шолпан, Жұмантаз, Байжан. Өте жақсы балалар. Келесі тапсырмамыз: үзіндідегі кейіпкерлер бейнесінің тура немесе жанама мінездеулерге сәйкестігін анықтаңыз. Бірінші бағанда сіздерге шығармадан үзінділер берілген. Яғни сіздер қайсысы тура мінездеу, қайсысы жанама мінездеу екенін анықтайсыздар. Үзінді. Бірінші: бұл жігіт орта бойлы, қияпатты, бетінде азырақ қорасан дағы бар, жаны ұмыт шығып келе жатқан ноғайшалау Ғали есімді бір зат еді. Екінші үзінді: бір алла болсын, өзі жалғыз айғақ, тұрарлық уағданы бекем байлап, сен үшін бір басымды еттім құрбан, шын зорлап жіберсе де Сібірғайда. Келесі: енді тәуекел деп атыңызды бір шығарып қалсаңыз қайтер екен? Міне, сайлауға да 3 ай қалды. Көп болса 300 теңге шығар. Сіз мақұл көрсеңіз, біз өзіңізге қараған құрман болып билікке сайлағанымыз келеді. Халық сөзді бір сапарға қалай тастап кете қояр екен деп ойлаймын. Сәрсенбай біраздан соң: өздерің біліңдер, деп жауап қайтарды. Келесі үзіндіміз: Жамалды өзінің теңіне береміз. Байжанның баласы жаман дейді, атасының байлығын керек. Екі дүниеде Жамалдың обалы саған болсын, би болмақ тұрсын, патша болатын болсан да, Жамалды не сондай жаманға қиып бермекші боласың. Енді сіздер осы үзіндінің қайсысы тура, қайсысы жанама екенін белгілеп шығыңыздар. Дескрипторларыңыз шығарма мазмұнын біледі, кейіпкерлер бейнесінің тура немесе жанама мінездеуге сәйкестігін анықтай алады. Енді өздеріңізді тексеріп көріңіздер. Яғни, бірінші үзінді бұл тура мінездеу. Екінші, үшінші, төртінші үзінділер берілген. Бұлар балалар жанама мінездеу екен. Өте жақсы. Келесі үшінші тапсырмаларыңыз. Концептуалды кестені толтырыңыз. Кейіпкер: Жамал, Ғали, Сәрсенбай, Байжан. Осы кейіпкерлердің өміршікке қызығушылығы, адамгершілік қасиеті, кейіпкерге баға. Дескрипторларыңыз: кейіпкерлердің өмірге қызығушылығы мен адамгершілік қасиетін анықтайды. Кейіпкерлерді өзге көзқарас тұрғысынан бағалай алады. Жақсы, балалар, орындап болсаңыздар, өздеріңізді тексеріп көріңіздер. Кейіпкеріміз Жамал білімге құштар, зерек,
Езгіде өткен өмірден гөрі еркіндікке жетуді жөн көреді. Адамгершілік қасиеті махаббатына берік. Кейіпкерге бағамыз. Қазақ қыздарының басындағы қайғының халін ұғына білген, өз тағдырына араша түсуге дайын кейіпкер. Ғали. Медресе бітірген, оқыған, ынталы, мұғалім болып қызмет атқарған. Адамгершілік қасиеті сырт келбетіне ақылы сай, мәдениетті. Кейіпкерге баға, жанашыр, сүйгені үшін жанын құрбан етуге дайын кейіпкер. Келесі кейіпкеріміз Сәрсенбай. Өмірге қызығушылығы, мансап пен билікке құмар, сөзге ергіш. Адамгершілік қасиеті қызын надан жұманға ұзатты, мейірімсіз әкеге айналды. Кейіпкерге баға, адамгершіліктен гөрі байлық пен мақтанышты артық көретін жан. Келесі кейіпкеріміз Байжан. Өмірге қызығушылығы, ескі салттың адамы. Адамгершілік қасиеті барымташы, жалақор, пәлеқор адам. Кейіпкерге бағамыз, сөзін сөйлер, тобы бар, құбылмалы, қатыгез кейіпкер. Өте жақсы балалар. Кері байланыс. Сонымен мінездеу. Бұл тура және жанама мінездеу. Яғни кейіпкерге мінездеме беру арқылы іске асырдық бүгін жұмысымызды. Шығарма кейіпкерлер арқылы біз тура және жанама мінездеулерді жіктеп үйрендік балалар. Үйге қосымша ақпарат. Кейіпкерге хат жазамыз. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.